Сәлем достар, менің есімім Жанайдар. Бүгінгі бейнероликіміздің басты тақырыбы жастарды жұмыспен қамтамасыз ету. Жастарды жұмыспен қамтамасыз етудің бірнеше тәсілі бар. Ол жұмысқа орналастыру агенттіктері, арнайы еңбек жұмыс іздеу сайттары, мемлекеттік бағдарламалар немесе жұмыспен қамтамасыз ету орталықтары. Жұмысқа орналастыру агенттіктері белгілі бір уақыт ішінде белгілі бір суммаға сізге қызмет көрсетеді. Жұмыс іздеу барысында делдалдарға жүгінгісі келмейтін азаматтар үшін еңбек.кз, headhunter.kz және биржа.труда.kz сайттары бар. Жасыл ел жобасы жастарға жазғы уақытта құрылыс және абаттандыру бағытында жұмыс жасауға мүмкіндік береді. Республикамыздың әрбір аймақтарында орналасқан штабтардағы жастар жасақтары дәл осы аталған бағдарламаны жүзеге асыруға мүмкіндік береді. Еңбек келісім шартын жасау үшін өзіңізге қажетті құжаттарды алып, дәл осы штабтарға жолығуыңызға болады. Батыс Қазақстан облысы бойынша еңбекақы көлемі жұмыс көлеміне байланысты 55 мың теңге мен 60 мың теңгенің аралығында болады. Оқу орнын тәмамдаған әрбір түлек жұмыспен қамту орталығына жолығу арқылы өзіне тәжірибе жинау үшін мемлекет тарапынан ұсынылатын 6 айлық жастар тәжірибесі бағдарламасы бойынша жұмысқа орналасуына болады. Оқу орнын тәмамдаған әрбір студент үшін тағы бір жоба бар. Ол дипломмен ауылға бағдарламасы. Білім беру, денсаулық сақтау, ветеринария, спорт және мәдениет немесе әлеуметтік қамтамасыз ету мамандықтары бойынша жұмысқа орналасқыңыз келсе, өзіңіз таңдаған елді мекеннің аудандық орталығындағы комиссияға барып, өтініш жазуыңызға болады.